Ташкентте экстремизм мен терроризмге қарсы тұрудағы жастардың рөлі деген тақырыпта халықаралық конференция өтіп жатыр. Оған Америкадан бастап Еуропа мен Орталық Азия елдерінің сарапшылары мен жастары келді. Олар екі күн бойы лаңкестікке қарсы күресте өскелең ұрпақтың алар орнын талқыламақ. Жиында сөз алған әлемдік сарапшылар жаһандану заманында білімді сана ғана уланбайды дейді. Сондықтан жастар әлемдік үрдістермен әрдайым хабардар болып отыру керек. Сонда ғана өзгенің жетегіне еріп кетуге дайын тұратын өскелең ұрпақ жат пиғылды ұйымдардан іргесін өздері аулақ салады дейді сарапшылар. Оған қоса білім беру мен жұмысқа орналастыру өзекті екенін айтып отыр. Өйткені осы екі фактор жастардың лаңкестік ұйымдарға еріксіз кіруіне себеп болады дейді мамандар. Көбіне Орталық Азия елдерінен шетке жұмыс іздеп не оқуға барған жастар жат ағымдардың жетегінде кетіп жатады. Сондықтан оған дұрыс діни көзқараспен нақты ақпарат жеткізілу керек. Сонда ғана қоғамда жастардың рөлі артып, экстремизмге тосқауыл болатын негізгі күш пайда болады дейді сарапшылар. Молодежь всегда должна быть в курсе происходящих событий. Жастар әрдайым айналада болып жатқан оқиғалар мен жаңалықтардан хабардар болуы қажет. Сонда ғана сырттан келетін түрлі жат пиғылдағы идеологияның әсері болмайды. Егер біз жастарымызға дұрыс бағыт көрсетіп, азаматтық ұстаным мен толыққанды білім берсек, онда олардың таңдар жолы да дұрыс болмақ. Перестать пытаться контролировать молодежь. Жастарды бақылауда ұстап тұрудан аулақ болған дұрыс. Олар өздігінен әрекет етуге үйренуі керек. Сонда ғана әртүрлі шығармашылық жетістікке қол жеткізеді. Екіншіден, қауіпсіз орта қалыптастыру. Адамдар өз ойларын ортаға бүкпей ашық айтулары керек. Бетперде киіп мүләйімсудың қажеті жоқ. Бар мүмкіндік жасалуы тиіс. Үшіншіден, ең бастысы ол ғылым мен философияны қаржыландыру. Өйткені бұл кез келген әрекетке қарсы қолданылатын негізгі қозғаушы күш болып табылады.